8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде «Әйел әлем анасы» атты мерекелік кеш өтті. Мерекелік кешті университет ректоры профессор Балықбаев Тахир Оспанұлы өз құттықтауымен бастады. Құрметті ханымдар, қадірлі көпшілік, сіздерді көктемнің күн нұрын төккен шуақты мереке 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Табиғат тіршілігі көктемнен басталса, адамзат өз өмірдің бастауын анадан алады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әйел ошағымыздың ұйытқысы, отанымыздың сақтаушысы, береке бірлігіміздің алтын діңгегі, ұлттық мәдениетіміздің мәйегі деп үнемі қамқорлық көрсетіп келеді. Жер бетінде әйелді ұлықтамайтын халық жоқ. Бұл мейірімділік пен ізгіліктің, сұлулық пен жылулықтың мейрамы. Бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербеген нәзік жанда тәуелсіз Қазақстанның жан жақты қарыштап дамуына, әлемдік қоғамдастарда өзінің орын алуына барынша ат салысып, аянбай тер төгіп келеді. Тахир Оспанұлы университет оқытушылары мен қызметкерлерін арнайы мерекелік сыймен марапаттады. Кеш барысында педагогика және психология институты, жаратылыстану және география институты, әскери кафедра және тағы да басқа институттардың ер азаматтары, оқытушылары мен студенттері ізгі тілектерін жолдап, би билеп, ән айтып өз өнерлерін көрсетті. Мерекелік кеште әйелдер қауымын университет ұжымымен қатар қонақтар да құттықтап жатты. Атап айтсақ, Алматы қаласының нөмір 26-шы мектебінің айналайын балалар хоры «Мама» әнін орындап, көрермендер ықыласына бөленді. Кеш соңында Қазақ сахнасының жарық жұлдызы Ахан Отыншиев өз өнерін көрсетіп, жиналған қауымға жақсы көңіл-күй сыйлады.